Рухани жаңғыру бағдарламасы аясындағы бабалар ізімен тарихи ғылыми экспедициясы Америка Құрама Штаттарына жетті. Экспедиция мүшелері бұл елде үндістердің Евразия құрлығынан, яғни Алтайдан Америка құрлығына көшіп келіп, қоныстану туралы дерек жинайды. Экспедиция құрамындағы Саят Жүкенұлының бейнематериалын ұсынамыз. Америка Құрама Штаттарындағы үндістер азиялық ұлттарға, соның ішінде Сібір және Алтай халықтарына генетикалық тұрғыда өте жақын. Бұны Мичиган университетінің генетика ғалымдары дәлелдеген. Бұған қоса Ресей ғылым академиясы, цитология және генетика институтының мамандары да үндістердің генетикалық отаны ретінде Алтайды танып отыр. Осындай жергілікті үндістердің бірі Аризона штатындағы Тусон қаласында тұратын Эван Томас. Үндістердің өз шыққан тегін білуі өте маңызды, дейді ол. Өткен осы арқылы ұлттық ерекшелікті сақтауға мүмкіндік жасалмақ. Біз шыққан тегімізді білуіміз қажет. Біздің мәдениетіміз бен дәстүріміз өте бай. Осындай зерттеулер екелдің арасын жалғай түсері сөзсіз. Экспедиция мүшелерімен жақынырақ танысқан Эван Томастың айтуынша, қазақтар мен үндістердің бет келбеті мен мінез құлықтары әрі дәстүрлері де ұқсас. Ол осы мәселені арнайы зерттеуге келген бабалар ізімен экспедициясына үлкен құрметпен қарайтынын жеткізді. Ғалымдардың айтуынша, үндістердің Алтайдан Америкаға ұлы көші Беринг бұғазы арқылы біздің дәуірімізге дейінгі 40,000 жыл мен 8,000 жыл аралығында бірнеше толқынмен жүрген. Бұл 4 кезеңге бөлінеді. Бұны ежелгі дәуірдегі тас бетіндегі петроглифтерде дәлелдеп тұр. Бабалар ізімен экспедициясы Америка Құрама Штаттарында. Біз дәл қазір Аризона штатындағы ұлттық обсерватория орталығында тұрмыз. Дәл осы жерде ежелгі үндістердің петроглифтерде сақталған екен. Оларға қарап отырып, үндістердің алтайлық тегін көруге болады. Бұл петроглифтер Аризона штаты Сонор шөліндегі Кит-Пик тауының басынан табылған. Бұл жерде ежелден тохана және пима үндістері тұрған. Мұндай суреттер бізде Қазақстанда көп кездеседі. Мен енді бірақ мысал айтайын, Алматының жанында Таңғалы деген үлкен жер бар, Таңғалыда үлкен осындай петроглифтер бар. Енді мен жаңа көп қарап отырып, салыстырған уақытта мұнда мен байқағаным, мұнда жануарлар бар, бізде де бар. Мұнда да мен жаңа байқағаным, адамдар бар, адамдардың басы күннің бейнесі сияқты салынған. Бұл халықтардың Алтайдан шыққаны дәлелденіп тұр. Бұлардың түпкі тамыры бізбен бірге екені дәлелденіп тұр. Сондай ақ Аризона штатында Хо-Хо-Хан мәдениеті де сақталған. Ол үндістердің отырықшы өмірінен сыр шертеді. Бабалар ізімен экспедициясы ақшыта 2 күн ішінде 1,5 шақырымға жуық жерді автокөлікпен басып өтті. Енді алдағы күндері Нью-Мексико штатына жол тарту көзделіп отыр. Сондай экспедиция барысында жергілікті үндістерден генетикалық зерттеу жүргізу үшін сынама алу жоспарда бар. Саят Жөкенұлы, арнайы хабар 24 үшін.